Сәлем, достар! Аликозо каналына қош келдіңіздер. Бүгін Алиэкспресстен келген екі затқа обзор жасайтын боламын. Біріншісі мынау телефонға арналған защитный стекло. Сыртын ашып тастаған болатын алдын ала. Сыртында дәл осындай пакетпен қапталған. Ішінде сатушы маған екі данасын салып жіберіпті подарок ретінде. Негізі біреуін заказ берген болатын, бірақ екі данасын салып жіберген. Және осындай салфеткалары бар. Қазір сіздермен бірге осы защитный стеклоны менің телефонымның бетіне салатын боламыз. Телефон марка А50. Біреуін алып қоя салайын. Ашып көрейік. Міне, мынандай защитный стекло, қалың, жиегінде мынандай қара жолақтары бар. Әуелі салфетка бір және екі деген номері бар. Соның бір деген нөмірін алып, смартфон бетін тазалаймыз. Ылғалды салфетка, ең дұрыстап тазалау керек. Ешқандай шаң тозаң, ешнәрсе қалмау керек. Екі деген салфетканы ашып, ішінде құрғақ салфетка, осыны алып құрғатамыз екінші салфетканы. Асықпай тазалаймыз, достар. Осы тазалау барысы ең маңызды нәрсе. Бетінде кішкентай бір қиқым қалған болса, ертең арасында ауа қалып, защитный стекломыз дұрыс жабыс, дұрыс көрінбей тұрады. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Мінекей. Ooh, I see you, see you, Бетіндегі see you every time. бетін тазаладық. Енді мына келесі жұмыс мына бетіндегі пленканы, защитный стеклоның бетінде пленка бар, соны асықпай, жаймен ашып алу керек. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, Алып тастаймыз. dance for me, dance for me, oh, oh. Және төрт саусақпен төрт бұрышынан ұстап, Seen anybody do the things you do before. смартфонға жаймен жақындатамыз. Move for me, move for me, move for me, eh, eh. And when you're done, I'll make you do it all again. Жақындата береміз. Мына I said, oh my саусағымыз тигеннен кейін төрт бұрышына, мынау негізгі камераны қарайсыздар, камераның ортасын. Like a monkey, I've been dancing my whole life. But you just beg to see me dance just one more time. Ooh, I see you, Ауасы өзі шығып жатыр қазір. Every time. And oh my, I like your style. You make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you Ауасы dance өзі just шығып one more кетеді. Time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey. And when you're done, I'm back you to be that again. They say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, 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 oh. I never seen anybody do the things you do before. Ауасы толықтай шықты. Қалған мынандай кішкене ауа қалған жерлер болса, бүйтіп саусақпен шығарып жібереміз жиектен. Асықпаймыз, достар. Жегін өйстіп әбден шығарып аламыз ауасын. Dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I'll make you do it all again. They say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, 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 oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I'll make you do it all again, all again. Мінекей, достар, смартфонымыздың бетіндегі защитный стеклосы салынды. Өте идеально салынды. Өте әдемі көрінеді. Жиегінде мынау қара кантигі смартфонымды ерекше бір етіп тұр енді. Екінші затымыз дәл осы смартфон А50-ге арналған артына чехол. Ашып көрейік. Мінекей, мынандай чехол екен келген. А50, А30-ға келеді екен екеуі. Жалпы магазинде кез келген осындай камуфлированный әртүрлі чехолдар бар. Осы видеоның астында осы затқа және осы защитный стеклоға сілтемесі бар. Көрсеңіздер болады. Мінекей, защитное стекло және артына чехол ровно келе қалды. Өте жақсы көрінеді, әсерлі көрінеді. Мінекей, достар, осындай заттар келді. Мына кнопкалердің бәрі басылып тұр. Кімге қажет болса осы заттар, осы видеоның астында описанияда осы заттарға сілтемесі бар. Жақсы, сау болыңыздар.